Сәлеметсіздер ме қыздар, сіздермен бірге шебер Гүлназ. Бүгінгі видеода көріп тұрғандарыңыздай сәбиді қырқына шығаруға арналған осындай әдемі наборымызды жасайтын боламыз. Егер де менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, онда тіркеліп қойыңыз, себебі алдағы уақытта да өте пайдалы мастер-класстар, видео сабақтар салатын боламын. Ал қыздар, менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Видео ұнап жатса, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздердің кері байланыстарыңыз мен үшін өте маңызды, қыздар. Қырқына шығаруға арналған жиынтығымызды жасау үшін керекті заттар тізімімен таныстырып өтейін. Ол бізде ою керек болады, 2 дана ою, ыдысымыздың 2 жағына жабыстырғанға, ыстық клей, қайшы, үкі және де ағаш немесе пластмасс қасық. Қасықтың ішін қарасаңыздар, менде неше түрлі тастар тұр, мынандай әдемі. Және де баланың атын жазғанға осындай әріптер керек болады. Полубусинка 2 размерде, лента тоже 2 размерде, біреуі 0,5 қайшыға арналған, 5 сантиметрлік қасығымызға арналған, және ыдысымыздың әнек стеклянный ыдысымыздың өзі. Алдымен мен ыдысында әдемілеп аламын. Ол үшін бізге ыстық клейімізді қазір қыздыру керек. Басқа заттарымды шетке ала тұрайын. Клейімізді қыздырып, оюымызға әдемілеп, қатты жан-жағына шығармай. Осылай бірінші оюды қойып аласыздар. Тура шетімен бірде болып тұратындай. Қойып аламыз да, ыстық клеймен ыдысқа 2 жағынан да жабыстырып аламыз. Оюымызды әдемілеп жабыстырып алдық. Осылай аккуратно әдемі клей ешеріне шықпаған. Осылайдан жабыстыру керек. Жұмыстарыңыз әдемі болу үшін. Енді біз сыртына тастарын жабыстырамыз. Мен мына жерлерге мынандай капелька тастан жабыстырғым келіп тұр. Оюдың осы бұрышынан былайынан теріс қаратып. Так. Осылайдан тұратындай етіп. Клейімді ыдысының өзіне тамызамын. Енді екінші жағынан да тура осылайынан тасымызды жабыстыра аламыз. Болды, енді золотисты полубусинкаларымызды оюға және қалған жерлеріне жабыстырып шығамыз. Ыдысымызды әрлеп, сәндеп болдық. Міне осылай тастарын, полубусинкаларын, оюларын жабыстырып, енді келесі кезекте біз қасығына демейтін боламыз. Ол үшін мен алдымен қасығына былай жан-жағына домалақтап, полубусинкаларымды жабыстырып аламын. Бұл кішкентай размері, неміздің өзіне, ыдысымызға бұдан үлкендеу размерін жабыстырғанмын. 2 размерде. Полубусинкамызға кішкене ғана клей тамызып аламыз. И осыны жан-жағына әдемілеп жабыстырып шығамыз.
қасығымызға тастарын жабыстырып алдық. Енді лентамен айналдырып, ұстағышын лентамен айналдырып байлап шығамыз. Так, лентасын байламас бұрын мен бірінші үкісін жабыстырып аламын. Мен былайынан қасықтың арт жағына жабыстырамын. Шөмелеп тастайық. И осылай жабыстырамыз. Так. Осылай жабыстырамыз. Ыстық клеймен жұмыс жасаған кезде абайлаңыздар, қолдарыңыз күйіп қалмасын. Кішкене қатсын клейміз. Клейміз қатты. Болды, енді ары қарай жұмысымызды жасай береміз. Лентамызды алып, арт жағынан осылай айналдырып жабыстыруды бастаймыз. Енді бас жағына бантигін жасаймыз. Ленталарыңызды ұзынырақ қылып алыңыздар. Примерно 90 сантиметрдей қылып. Мен рулоннан қимаймын. Сол күйінде кішкене ұзындау шығарып аламын да, қолыма орап жасай беремін. Мен қолдарыңызға кішкене шетін ұзынырақ қылып шығарып қалдырыңыздар. Мен осылайынан. Екеуін бірге біріктіріп ортасын ашасыздар. Ал кетті көреміз. Менде жоғары жақтағы нем үлкен пышный лау болып тұру үшін былайынан барынша екі саусағым осылайынан үлкен қылып ашуға тырысамын. Осылай оң қарап тұратындай етіп айналдырып отырып. Өстіп оң қарап. Қайттан бері қарай кіргіздік. Тағы да оңға қаратып айналдырып аламын. Тағы да оң қарап тұратындай бүйтіп айналдырып аламын. И соңғы мынау бізде қазір қараңыздар, мына жақына саусақта 3 орам болды. И астыңғы саусақта тоже солайынан 3 орам. Үшіншісін жасадық. Шөмел лентамызды ұзынырақ алып қиып аламыз. Так. Былайынан қия салайын. Қайтадан алып келеміз. Лентамыздың ұшын барлық өткізген ленталардың астынан 4 саусағымыздың тура ортасынан былай алып шығамыз. Тағы бір рет осылай жасаймыз. Енді осы лентамыздың ұшын мына шеттен өткіземіз. Сонда бізде былайынан бантик байланады. Одан кейін жақсылап бүйтіп тартсаңыздар, кішкене тағы да үлкейеді. Бантигімізді ашамыз.
Қараңыздар қандай әдемі болды. Так, былай қарап тұрсақ болады екен. Жоғары жағына ыстық клейімізбен жабыстырамыз. Мына бізде фигурный зигзаг қайшы қыздар көбісі сұрап жатады. Бұл қандай қайшы, қайдан алса болады деп. Мата сататын жерлерде сатылады. Осындай бірден үлкенін алып қойсаңыздар. Себебі консьержский товар сататын жердегі кішкентай қайшылар тез өтпей қалады. Сондықтан да бірден осылай үлкенін алып қойыңыздар. Фигурный зигзаг қайшы. Ленталардың ұшын әдемі қию үшін. Қатқанша ұстап тұрыңыздар, клейлеріңіз кепкенге дейін осылайынан. Так, лента былайда айналғысы келмейді. Все болды. Енді мен ортасына. Так. Үлкен таспен шынында болып тұрады екен. Осы үлкен тасты жабыстырамын қазір ортасына. Қараңыздар, қасығымыз қандай әдемі болып шыға келді. Так, болды, клейіміз қатты. Енді баламыздың атын жазамыз. Тура осылай судың тамшысы сияқты ортасынан бір тас жабыстырамын. Так. Негізі енді бұл ыдыстарды әрлеу әркімнің өзінің фантазиясына байланысты, клиенттің қалауынан байланысты. Кейбір клиенттер вообще бұндай тастардың болғанын қаламайды. Кейбір клиенттер тастар побольше, көбірек болсын дейді. Сондықтан да көресіздер.
жабыстырдық. Прям мына капелькалар өте әдемі екен, жылтырлап тұрады. Красота. Сәбиіміздің есімі Төренұр. Біздің қасығымыз да дайын болды. Қараңыздар, қандай әдемі болды, красота болды. Так, ыдысымыз бен қасығымыз дайын. Шетке қоя тұрамыз. Енді біз қайшымызды әдемілейміз. Ол үшін бізге 5 мм лентамыз керек болады. Әдемілеп орап айналдырып шығамыз. Опа. Лентамызды жабыстырамыз. Бұл лентамызды жабыстырып қойдық. Екінші жағында тура осылайынан етіп айналдырып орап шығамыз. Мен қайшымды орап алдым лентамен. Енді тастарын жабыстырам. Болдық, жабыстырып болдық. Енді так, полусникаларымызды шетке ала тұрайық. Бізге керек емес енді олар. Жоқ, ленталарға керек қой. Енді лентамызды байлаймыз. Олай екі саусағымызды осылай ашамыз. Төрт саусағымызды екіге бөліп ашамыз. Қатты шетін ұзын алмай қойыңыздар. Артынан алып келдік. Екі саусақтың ортасынан шығардық. Мен осылайдан оң түсетіндей етіп жасаймын, себебі теріс қарап қалады. Мен қайтадан ішке кіргіземіз. Ішке кіргіздік. Оң қарап тұратындай айналдырамыз. Артынан алып келдік. Қайшыға екі бізде жаңа қасықта үшеу болып еді ғой, үш орам болды. Ал қайшыға екі орам болып жасаймыз. Сол да жеткілікті. Так. Не, осылайдан өткізгеннен кейін былай арт жағынан алып келесіздер да. Былай кіргізесіздер. Лентамызды қиып аламыз. Кішкене ұзындау етіп алып. Мен ұзынырақ алып қиып алдым лентамды. Осыны түбінен шығарамыз. Тағы да бір айналдырып шығарамыз. Мына ортаға кіргіземіз. Болды, бантик ұстайын болды.
Мұнда шетін фигурный қайшымызбен қиып аламыз. И қайшымызға жабыстырамыз. Болды, жабыстырдық. Тасымды жабыстырып жатырмын. Енді шет-шеттеріне қазір полубусинканы жабыстырамыз. Сонымен біздің қырқына шығаруға арналған наборымыз дайын болады. Мен тастар көп болғаннан кейін ба, клиенттердің көбісіне осы набор ұнайды. Прям тастар молынан жабыстырылған. Так. Болды, біздің қайшымыз да дайын болды. Міне біздің қырқынан шығаруға арналған наборымыз дайын болды. Қараңыздар, өте әдемі шықты. Прямо ыдысы, қасығы, қайшысы барлығы. Сіздер де қайталап жасап көріңіздер. Сіздерге де, клиенттеріңізге де ұнайтынына сенімдімін. Егер де видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып, мені қолдап қойыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз маған жаңа видеолар түсіруге мотивация, қыздар. Сондықтан да сіздерден кері байланыс күтемін. Және де менің осы YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де Instagram парақшам Шебер Гүлназ, оған да тіркеліп қойыңыздар. Барлықтарыңызға көп рахмет. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.